Қысты күні қала көшелерін қарын күреп, құм себумен 4 мекеме айналысады. Олар бас мердігер ЛДД Тұрмыс және қосалқы мекемелер Байтерек ЛБ, Югдар Сервис, Нұртау Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері. Бұл мекемелерде бүгінде барлығын қосқанда 151 арнайы техника бар. Олардың 20-сы биыл сатып алынған су жаңа. Тайғанаққа қарсы себетін инертті материал қоры да жеткілікті. Жалпы тазалыққа келетін болсақ, 25 бағытта тазаланатын болады. Ол жерде 225 көшені қамтимыз. 1197 адам жұмысқа жұмылдырылатын болады. Жалпы көшелердің ұзындығы 646 километрді құрайды. Барып қайтып кегені болғанда 1292 километр көше тазаланатын болады. Ол қардың жауғанына байланысты, егерде күнде көп қар жауатын болса, азаннан кешке дейін техникалар үш ретке дейін көшеге шығып, көшелердің барлығы тазаланатын болады. Биылдан бастап жаяу жүргіншілер жолдарда техникамен тазаланады. Ол үшін биыл арнайы техника сатып алыныпты. Мен отырған қызыл тұлпар жаяу жүргіншілердің жолын тазалайтын жаңа техника. Бұндай техника Шымкент қаласында бұрын соңды болған емес. Шымкент қаласы әкімінің орынбасары Бұхарбай Парманов коммуналдық қызметтердің алдағы қысқа дайындығын тексеріп, жұмысшылармен әңгімелесті. Ол жұмысшыларға барынша жағдай жасау қажеттігіне тоқталды. Қазіргі таңда жұмысшылар жатын орындармен және асханамен қамтамасыз етілген. Техникалардың жүруіне байланысты, сонымен қатар енді қыста қардан тазалау мәселелері, жазғы күзгі жаңбырлар бар. Оның барлығын техникалардың бәрін дайындап, бүгін арнайы сонда үлкен мына жерде біз алаңда сол техниканың бәрін шақырып, үлкен осы жерде жаңа сол техникалардың байқаудан өткізіп жатырмыз. Жалпы енді қысқа дайындыққа Шымкент қаласы толығымен дайын, ешқандай кемшіліктер жоқ. Қаржылар бөлінген, құрал жабдықтардың бәрімен қамтамасыз етілген, қажетті құрал жабдықтардың бәрі алынды. Жыл сайын қыс көктемде жауын шашыннан арығатыздар арнасынан тасып, көшелеріміз көлге айналып жатады. Бұқарбай Рысқұлұлы биыл ирригациялық жүйелер тазаланып, тұрғындар еш әбігерге түспейтініне сендірді. Былтырғы тәжірибеге байланысты көптеген жерлерде мына қазір мынау су ағар, бізден ағатын жерлер болмай қалған жерлер бар. Себебі қалада біраз құрылыс жұмыстары жүргізілді. Мына енді мегаполис болғаннан кейін біраз құрылыс жұмыстарына байланысты өткен жылы сол су ағатын жолдардың бәрі бекітілген еді. Биыл толығымен бәрі тазартылды. Біз енді өткен жылғы қателікті биыл қайталанбау жөнінде сол қай жерде қандай кемшіліктер болды, тұрғындардың наразылықтары болды, соның бәрін анықтап, сол жерде жаңағы жаңбырдың суларының ағатын көздерін бәрін тазалап, ол жерге науаларын қойып, осы жұмыстарды біз жүргіздік. Дегенмен де жыл сайын үлкен көлшікке айналатын ордабасы алаңының мәселесі әлі толық шешілген жоқ, дейді Әли Алтай Мырза. Ордабасы площадьта бізде оны анализ жасадық, ол жердегі проблемасын анықтадық. Бұл жерде кішкене біраз жұмыстар жасау керек, шыны керек. Оған біз қазір бюджетке ақша сұрап жатырмыз, оны ретке келтіру үшін. Техникалар шеруінде төтенше жағдайлар департаментіне қарасты мекемелер мен қуат жылу орталық, су ресурстар маркетинг, юг құтқару қызметі сияқты қаладағы тағы басқа мекемелердің апатты техникалық топтары да қатысып, құтқару техникалары көрсетілді. Біздің услугаларымыз, қызметтерім сіздерге келген коммуналдық төлемақының артында көрсетілген барлық перешін, қандай біздің қызметтеріміз кіретін. Және біз 24 сағат жұмыс жасаймыз. Әкім орынбасары қысқа дайындық жұмыстарын жүргізілуіне оң бағасын берді. Сонымен қатар коммуналдық сала қызметкерлеріне өздеріне белгіленген аумақта сапалы әрі уақытылы жұмыс істеуді тапсырды.